Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына орай Қарағанды қаласына қарасты Павлов атындағы мектептің 37 оқушысы жас сарбаз ұйымының қатарына қабылданып, ресми құжатқа қол жеткізді. Жас сарбаз сыныптарына жаңадан қабылданған оқушылар оқуда үздік, антына адал жауапты және тәртіпті болуға, ең бастысы жас сарбаз атағына және сүйікті мектебінің абыройын қадірлеуге салтанатты түрде ант берді. Осы айтулы күні салтанатты шараға Қарағанды гарнизоны Астана өңірлік қолбасшылығының атынан шақырылған қонақтар мен ата-аналар қауымы әскери қызметкерлер жас сарбаздарды айтулы күндерімен құттықтады. Естеріңізге сала кетейік, Қазақстан Республикасы Қарулы күштері Астана өңірлік қолбасшылығының Жас Ұлан әскери патриоттық клубы Павлов атындағы жалпы білім беретін орта мектепте жас сарбаз сыныптарының базасында орналасқан. Аталмыш мектептің мұғалімдері жас патриоттарды жасөспірім шақтан бастап отан сүйгіштікке, туған елге, халқына адал қызмет атқаруға, қоршаған ортаны қорғауға баулып келетіндігін жеткізді. Құрметті Павлов атындағы мектептің жас патриоттары, сіздер тәуелсіздік күні қарсаңында жас сарбаз ұйымының қатарына қосылып отырсыздар. Елбасы өз сөзінде отанға деген сүйіспеншілікті арттыру, жастарды патриотизмге тәрбиелеу үшін жас сарбаз ұйымын құруды тапсырды. Осы қысқа уақыт ішінде көптеген оқушылар жас сарбаз қатарынан табылды, сондай-ақ олар үлкен жетістіктерге қол жеткізді. Қарағанды гарнизоны Астана өңірлік қолбасшылығының әскери қызметкерлері Жас Ұлан әскери патриоттық клубымен тұрақты негізде жұмыстар жүргізіп келеді. Әскери тәртіпке қадам басқан жасампаз елдің қайсар ұл-қыздарына биіктерге самғап жоғарғы жетістіктерден көрінсін деген тілек айтылды. Жандос Бақытұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна.